Елімізде әрбір бесінші отбасы бала сүйе алмайды. Ажырасудың басты себептерінің бірі де осы. Президент Қасым Жомарт Тоқаевтың тапсырмасымен жыл басында іске қосылған аңсаған сәби бағдарламасы перзент исін сезінуге зар болған отбасыларға қуаныш сыйламақ. Бұл жобаға кімдер қатыса алады? Қаладағы қай орталықтарда қарала алатыны жөнінде толығырақ тілшіміз тарқатсын. Бала өмірдің мәні. Бүгінде көп отбасы осы бір қымбат байлықтың қадірін білгенімен құшағына баса алмай жүр. Жыл сайын еліміз бойынша берілетін 1000 квота биыл 7 есеге артты. Яғни 7000 отбасыға бала сүйуге мүмкіндік бар. Шымкент қаласында аңсаған сәби бағдарламасы аясында өткен жылы 64 квота бөлінсе, биыл бұл мүмкіндікті 403 отбасы иеленгелі отыр. Жылт еткен сәулені жақсылыққа жоритын жандар үшін бұл үлкен қуаныш болмақ. Шымкент қаласында бізде 4 жекеменшік клиника бар, осы экомен айналысатын, яғни ұрықтандырумен айналысатын клиникасы, тарарака клиникасы, репродуктивный медицины. Жалпы негізі әлемді алатын болсақ, бізде әрбір бесінші жанұя баласыз. Соның ішінде Қазақстанда да сондай. Әрбір бесінші жанұя баласыз. Қазақстан бойынша жалпы 9500 әйел адам осы бала бола алмайды денсаулығына байланысты. Мінекей, осыған байланысты біздің жалпы демографиямыздың көбеюіне, одан кейін банаға ажырасу факторларын аз болу үшін бізге осы президентіміз аңсаған сәби деп аталатын үлкен керемет бағдарлама ашуды тапсырыс берді. Яғни бұл бағдарлама арқылы бізде Қазақстанда 7000-дай квота берілетін болады жыл сайын, және де оның квотаның саны көбейіп отырады. Мына әртүрлі этикалық жағдайға байланысты біз бұрында осы қаншалықты семьяда баласыз, қаншалықты әйел бала көтере алмайды деген сұрақтарды аламайтын едік. Енді қазір 2021 жылы Денсаулық сақтау министрлігінде арнайы реестр болады. Осы бала көтер алмайтын, баласыз банағы жанұялар деген сияқты осында реестр болады. Сол реестрде толық қанды жазылып тұрады. Әрине, ол реестр тек қана дәрігерлерге ғана қол жетінді болады. Оған кез келген адам кіре алмайды, себебі ол жерде медициналық құпия. Біліктілігіне келетін болсақ, медицина қызметкерлеріне, осы банағы аталған медициналық ұйымдарда дәрігерлердің бәрі өте білікті. Олардың бәрі өте үлкен тәжірибеден өткен. Жасанды ұрықтандыруға жіберу туралы шешімді Шымкент қаласы денсаулық сақтау басқармасы жанынан құрылған арнайы комиссия қабылдайды. Өтініш берушіге қойылатын басты талап неке туралы куәліктің болуы. Бүгінгі күні басқарма кезегінде 400-ге жуық отбасы тұр. Олардың басым бөлігі 2020 жылы өтініш берген. Тағы бір маңыздысы, жасанды ұрықтандыруды жүзеге асыратын медициналық орталықты өтінім иелері қалауы бойынша таңдай алады. Аңсаған сәби бағдарламасы аясында қажетті жанға мемлекеттік квота бұйырып, әрбір үйде іңгәлаған сәбидің дауысы естілер күнде алыс емес. Арайлым Апсағат, Бағдат Төреханов, Айға қоғамдық телеарнасы.